Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сырные шарики дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге керекті заттарды дайындап аламыз. Сырымызды ұсақ үккіштен өткізіп, және де 2 жұмыртқаны сары уызынан ақ уызын бөліп, ақ уызына осылай шым-шым тұз қосамыз да, миксерінен төменгі жылдамдығынан бастап араластырамыз. Осындай консистенция шығуы керек. Өзін өзі ұстап тұратын формада болу керек. Бұл массамызға ұнды қосамыз. Ұнды қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Екеуін толық біріктірген соң ірімшігімізді қосып, барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. 1 келкі масса болғанға дейін. 1 келкі масса шыққан соң, осылай қолымызбен шарик жасап, нанның үгініне аунататын боламыз. Алдын ала қызып тұрған майымызға осылай шариктерімізді салып, барлығы қызарғанша қуырып аламыз. Егер де осы видео сіздерге пайдалы болса, менің каналыма жазылып, лайк басып, пікірлеріңізді қалдырып қойыңыздар.